Мен плов сағындым, бірінші очып плов жасайықшы. Палау істейміз деп қоямыз, бұл жақта сәбіз жоқ шығар? Хавуч. Жоқ? Лимон 8. Біз алайын дедік негізі. 3-тен тұрды. Көптен күткен еттің бағасы кеттік білік. Неден бақалы сіздерде? Қой азы ма? Жетпей жатқан нәрсе бар ма? Мысалы, нандай тамақты істей алмай жүрмін, оған нандай продукты жоқ екен деген сияқты. Merhaba arkadaşlar, sizlerмен бірге мен Айдос. Сіздерге уәде еткендей азық-түлік бағасына біраз шолу жасайтын боламыз осы роликте. Сол үшін соңына дейін көріңіздер. Көшеде бір рет ужин ішеміз, одан кейін продукт аламыз, сөйтіп үйдің тамағын ішеміз. Наконец-то мен плов сағындым, бірінші очып плов жасайықшы. Сорпа, давайте сорпа. Онда первойға сорпа, второйға плов. Қайтарда кіреміз о, жалып қалмай ма? Қара, тауық бәрі бар екен. Заварка. Қанша индирем 50% скидканы алған. Мә саған 24 лирге 1200-ге шай алсаң 1 жылға жететін сияқты ғой. Да. Басақ кезде кішкентайдан алу керек. Давай. Пулкер. 5 теңге. Жақсы ғой, көп қой шында. 4 теңге. Жақсы. Нан ішінде просто мынандай бар ғой, сол үшін қымбат. Аха, мераба. Мераба. Жаттап алдың ба, балам? Жүз кірек. Tamam, okey. Палау істейміз деп қоямыз, бұл жақта сәбіз жоқ шығар? Ha? Var mı servis? Baykamaptım çok. Piyaz gördüm, kartoşka gördüm. Bilmeyin. Merhaba. Tavuk çorbası. Sorpa. Tavuk çorbası maalesef. Koyva, kaşa. Сияқты екен. Әйелі не ма? Үйге барып істейсің сорпа. Бұлардың обслуживаниесінде ырза болатыным ше. Осын бәрі тегін. Қазір енді фрукты алайық. Сәбіз табайық. Плов жасайық. Сорпа жасайық. Үй жақтағы фруктовый сататын жерге келдік. Бұл жақта да сәбіз жоқ. Хавуч. Жоқ? İzmir'de var mı? İzmir'de var. Var mı? Var ama büyük yer. Küçük. Үлкендерде бар дейді. Büyük. Турцияда алғашқы күндері біз үй тамағын сағынып, сол магазинге шығып едік. Сол кезде сәл уайымдадық. Біз күнде продукты бар ма, жоқ па? Мысалы сәбіз. Сөйтсем, сәбіз барлық жерде болмаса да, көп жерде бар. Оны табу қиын емес. Аш. Сәбіз, бүгін плов жейміз. Мам, плов істеші бүгін. Қай жерде деп ойлайсың? Надо ма, шокта ма? Шокта. Тура астымызда, ойлаш? Сколько стоит? Кабру. Хавуч. Хавуч 4. 250 теңге болған ғой, иә? Плов, аңсаған. Турцияда көп және арзан магазиндердің бірі ол BİM, Шок, A101, Migros. Олар бір-бірінен қаншалықты айырмашылығы бар екенін бірге көрейік.
Достар, өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай, мысалы бір фирманың бағалары бәр жерде бірдей. Бұл жерде сіз магазиннен арзан емес, сіз не таба аласыз, сол сұрақ. Мысалы, Мигроста бар нәрсе, Шокта болмауы мүмкін, Бимда бар нәрсе, 101-да деген сияқты. Достар, арзан бағасы деп, магазинге барып көп нәрсе алу мұрада жоқ, ал аптасына бір рет осындай пазарға келіп, фрукты, овощи алуға болады дейді. Осы жақтың местныйлары. Пазар бұл бізше ол ярмарка, аптасына бір рет болады, ол қонақта воскресенье күні, қалған райондарда суббота, пятница күні болады екен. Бұл жақта бағасы арзан және свежий деп айтты. Солай ма, солай емес па, соны тексерейік кеттік. Мына жақта джинсилар 2,5 мың жарым. Бес килосы 20. Сонда 1 килосы қаншадан түсіп тұр сонда? 4 лирадан. Бұл жақтың местныйлары аз-аздан үйдің жанында болғаннан кейін келіп, үлкен кісілер одан кейін көбісі сөйтіп алып кетіп жатыр. Жолдан көрдік адамдарды. Кішкентай пакетке соған бола келіп, біз болсақ қап-қапта болады. Видимо, андай кішкентайдан, зато свежийдан алатын шығар. Бұлардың или просто физически алып кете алмайды, үлкен кісілер қаптап. Сол үшін придется немен пакеттеп. Abone ya. Merhaba. Merhaba. Bu YouTuber mı? Evet. Hangi şey var mı? Adres kendinize göre. Var. Tamam mıyız abi? Takipte miyiz? Evet. Süper. 1-2 gün sonra olacak orada. Gönderiyoruz. Alırım onu. Tamam. Atıyoruz. Okey. Evet kardeşim, bakar mısın? Buz düştü. Havuç 3 mü abi? Biz 5'ten aldık. Aslıdan. Ben buraya gel bir daha. Ана пазардың жақсы, мынау мысалы 10 деп тұрды. И көріп тұрғандай уже біраз әбіржіген, свежие кезінде 16-тан сатылған. Бұл базарда қанша еді? 9 еді. 9 свежие еді. Нар 12. 35 келді. Лимон 8. Biz alayın dedik ne? 3'ten тұрды. 2,50 болды ма? 3 па? 2,50. Dolma biber 10 lira. Biz 5'ten aldık. Biz 6'dan aldık. Negizі 5'ten de var oldu ya. Pomidor biz 5'ten aldık. Biz 4'ten aldık. Ya 4'ten aldık. 4'ten aldık. Негізі 3'ten de oldu. Бірақ ор кішкене oldu. Көптен күткен еттің бағасы кеттік білік. Merhaba. Bu kaç kilosu? 90. 90? Bu ama şu dana. Bu. Bu küçük. Kuzu. Koy mu bu? Kuzu. Kuzu. Bunun kilosu? 120 kemiksiz. Kemiksiz 120. Koy var mı? Koy edi. Koyun işte bu. Koy mu? Bu koy mu? Koyun. Kuzu koyun. Koy 120. Bu kol. Kemikli kol. Bu but. Butu. Sanı. Kolu. Kemikli. Bu kaburga. Kemikli. Bu kilosu kaç? 70 o da. 70 bu da. Kozu. Екінші жерге келдік. Біздің үй жақта көп емес, осы екеуі ақ. Abi koy eti kemirsiz, kemirli
kaç? Koyun eti kemikli, Kemikli. koyun eti kemikli 200 dolar. Buğusu kemikli 140. 140. 100 dolar. 140 bu da 140. Bu bak orada yerden var 120 kemiksiz. 100'den kemiksiz. Ha 120. Ha, inek eti var mı? Dana. Dana. Yok. Ha evet dana. Dana. Dana eti. Dana eti. Evet bunlar dana eti. 85. 85. 85. 140. 140. Değişiyor fiyatlar. Neden pahalı sizlere de? Koy az mı? Bizde maliyetler yüksek. Kazakistan'dan bu çok farklı. Pahalıdır biraz. Bir Yarım verebilir misin? Ne kadar? Yarım kilo. Yani biraz bundan da yüksek. Parça сразу айдап береді екен наверное. Магазиннің ішіндегі еттер сиыр бұқа еттері килограммы 67 82 сондай. Мына жақ арзан сияқты. Бар 27 лир 1350. Покупка жасап келдік. Магазиннен алған заттар бар, пазардан алған, ярмаркадан алған заттар бар. Осының бәрі болды. Лирамен 508, қазіргі курс 45 бізде. Теңгемен қанша еді? 22 22.500 болды осының бәрі. Гранат 250 теңге. Даже 250-ге жетпейді. 5 лира. Гранаттар, мына жақтың бәрі овощилар, овощи, фруктылар. Мына жақта бағана неден алған заттар. Кстати, мынау бізде 25 лира болды. Неде, магазинде. А біз неден алдық? Бағанаға, типа, ет сататын жерден жарты килограмм. Ол 40 лира болды. Ну, значит, екеуінің бір разницасы бар да, значит. Дәмін көру керек. Дәмін көру керек. Базардағы, может, недегі, магазиндегі, может, не свежий. Я бұл как не ғой, котлет сияқты ғой, маринованный уже. Қанша болды бұл? 35 мың. Енді покупка жасадық. В принципе, үй тамағын жасауға бұл жақта аналогтарын табуға болатын сияқты. Біз осыдан алдын голубцы жасадық, картошка мен дүмбілем. Ертең мысалы голубцы жасаймыз, фарш алдық. Плов жасадық, даже бешбармақ жасадық. Сенде, мысалы, сен тамақ көп істейтін сен ғой, сен бір жетпей жатқан нәрсе бар ма? Мысалы, мынандай тамақты істей алмай жүрмін, оған мынандай продукты жоқ екен деген сияқты. Жоқ, продукты жағынан емес шығар енді басынан. Мысалы, мен мантыны салып жүрмін. Манты, оған бізде не жоқ, мантоварка жоқ. Мантоварка жоқ. Бұл жақта негізі ондай мантоварка жоқ деді. Но можно найти. Базар жақтардан іздеу керек деді. Мен андай посуда сататын жерлерден сұрадым, түсіндіріп ше, бірақ жоқ, бізде жоқ деп. Сол ғана былай тамақтан любой жасай бересің. Иә. Бұл жақта приправа жоқ айтпақшы. Кстати, овсянка. Мысалы, бұл жақта овсянка мынандай да. Балаларға. Иә, дәмі кішкене басқаша болмаған, қатты ұнамады. Может, со временем үйреніп кететін шығар. Бірақ мен маған Алихандарға істеп бердім, жеді жақсы. Жеп отыр, ә? Мен өзім жей алмадым онша. Мен ана цайфын дәмді цайшы біздегі. Тауықтар алдық, айтпақшы бағанағы сол 22 мыңның ішінде тауықтар. Қанша штук алдық тауықтардан, карачиклерден? Тауықтан біз сорпаға мынандайдан 2 алдық. 2 мынандай. 2 сорпаға алдық. Төбесінде ана еттер. Жарить еткенде нан алдық. И мысалы гарнирмен істейтін болсаң, осыны қосып жібересің, филесімен. И ана фарштар. Фарштар, біздің өзіміздің мамаға кеткен еттеріміз Қазақстаннан келген. Достар, қорытынды жасайтын болсақ, шынымен де еттің бағасы бұл жақта қымбат. Продукттың бағалары бізбен жақын, даже кейбір заттар арзан, фрукты, овощи деген бұл жақта арзан. Қазір мысалы бізде қыс келе жатыр, қыста Қазақстанда фрукты мен овощенің бағасы қымбаттайды, ал бұл жақта
әлі төмен бағада. Қыста мүмкін қымбаттайтын шығар күн суытқан кезде, оны алдыда көреміз. Алдыда видеолар көп, ол үшін бізбен бірге болыңыздар, біздің видеоларды күтіңіздер.